Алматы облысы бөлінгелі енді қазір 2 жылға жуық уақыт болады. Алматы облысы аумағында 11 конфессиядан құралған, жалпы 409 діни бірлестік тіркелген. 9 аудан бір қала басқармаға қарасты. Бізде 2 орталық бар. Біреуі дін мәселесін зерттеу орталығы, екінші бізде оңалту орталығы. Оңалту орталығы олар тек теологиялық оңалту жұмыстарымен жұмыс жасайды. 4 бағытта: дінаралық келісімді нығайту, конфессиялармен әлеуметтік желілердің кеңістігі, ақпараттық түсіндіру жұмысы, яғни профилактикалық жұмысы, төртінші жаңағы оңалту бағытында біз жұмыс жасап жатырмыз. Алматы облысының өзінің бір ерекшелігі транзиттік өңір, мегаполистің қасында орналасқан. Бұл жерде дін саласына қатысты бірқатар мәселелер бар, жұмыс жүргізу талап етілетін. Оңалту жұмысының нәтижелігін арттыру мақсатында біз Алматы қаласында оңалту орталығының өңірлік секторын аштық, яғни ол секторда 13 теолог жұмыс жасайды. Деструктивті неғылым идеологиясы қайда көбінен таралып жатыр? Яғни ол базарларда, осы жұмыссыз маргинал жастардың жалдамалы жұмыс істейтін орындарда ақпараттық түсіндіру жұмысын жүргізуге аса басымдық береміз. Нұр-Өрек университетінің 2 ұл балдарға арналған, 1 қыз балдарға арналған дайындық курстары жұмыс жасайды. Егер де кімде кім осы біздің жалпы осы мектеп бітіретін түлектердің қатарынан діни оқу орындарына түскісі келетіндер болса, біз оларға осы әкімдіктің гранттарын бөлуді қарастыратын боламыз. Қазір Алматы облысынан жалпы 100-ге жуық студент оқып жатыр. 20-сына жуығы ол әкімдіктің грантымен оқып жатыр, ал 80-і яғни министрліктің бөлген грантымен оқып жатыр. Жалпы ата-аналарға менің айтар кеңесім, баласын жалпы Құран үйренсін, жалпы имандылығы артсын десе, тек осы рұқсат етілген Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты мешіттердің жанында ашылған сауат ашу курстарынан діни білімдерін жетілдіргені дұрыс. Күмәнді түсініксіз жаңағы қайырымдылық мекемелері, бұдан бөлек сауат ашу курстарына мен бармауға кеңес беремін.